Әйелім төрт баламды төрт қабырғаға қамап, өзі түні бойы қыдырады. Әйелім негізі дұрыс жолда жүрген жоқ, оны дәлелдерім де бар менің. Қандай жолда жүрсің? Жеңіл жүрісті деп айтуға болады. Оның өтірігі де көп. Ұрған кездеріңіз болды ма? Шын айтыңыз бірақ. Жоқ, менің кінәм, ұрмаппын мен. Оны неге кінә деп отырсыз? Бойсын алдым. Қол көтерді. Қылқындырды. Кешегім таксимен кетті, алайда ана жігіт автобусқа отырып кетті. Заңды түрде ажыраспай жатып неге үйге өзге еркекті алып келесіз? Ол алдында болған қазір жоқ. Ызың, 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 ызың деп миын шұқып-шұқып суицидқа да итермелеуге болады. Балаларыңыздың туған күнін білесіз бе жалпы? Жоқ, білмейді. Есімде жоқ. Мама жаман адам деп айтады. Баламды көргім келмейді. Мамамды күнде ұра береді. Әйелім балаларымды үйге қамап, өзі сайран құрады. Алматылық Ерлан Мақаш 13 жыл отасқан жарының балаларына күтім көрсете алмайтынын айтып, көмек сұрайды. Айтуынша, ананың көңілі төрт балада емес, далаға ауған. Қайырлы кеш, Еуразия бірінші арнасында көреміз сіздермен. Руслан Өтепбай, толығырақ бейнематериалда. Балаларды үйге қамап қойып, алимент алып, мысалға, оны өз жүріс-тұрысына жаратып керек болса, балаларды үйге қамап кетіп, өз жайында таң атса, түн ортасында келсе, ол қандай балаларға тәрбие берер? Төрт баласының болашағы үшін алаңдаған бұл азаматтың есімі Ерлан Мақаш. Айтуынша, әйелі ұл қыздарына қараудың орнына көше кезіп қыдыруды әдетке айналдырған. Әрине жеңіл жүрісті жолда жүр. Оған мен дәлел ұстап та алдым деуге болады. Талай, бірақ та ұрпақ үшін деп, балалар үшін деп қаншамасын кешіріп келдім осы уақытқа дейін. Құқықтай бөлменің ішінде төрт баланың алдында сол үйде жатқан ғой екі. Ол заңды түрде күйеу емес, мен ажырасып үлгермеген уақытта мысалға. Әйелінің көзіне шөп салғанын кешіре алмаған еркек ақыры ажырасып тынған. Алайда екі ұл мен екі қызын аналары алып кетіпті. Бірақ Ерлан экс келіншегінің балалардың тәрбиесі мен тұрмысына немқұрайлы қарайтынына сенімді. Ал енді соңғы үш күнде барған кезде бір күнде нан жоқ, ана екі кішкене ұлым деген жылап маған. Содан кейін нан алып беріп, соларды тамақтандырып, шай дәрін беріп. Қай уақытта келеді екен деп мен отырып, балаларды ұйықтағанын ұйықтатып, тамағын беріп, кешкі тамағын беріп. Сол түнгі 12 бірдерде келіп жүрді. Ал енді мен барған кездерде балалардың шаштары өскен, тырнағы өскен, бастары биттеген. Мектепке уақытында бара алмай, екінші қызымның өзі 4 күн ауырып жатқан. Оның бәрі де сол ыстық тамақ, уақытында тамақ ішпегендігі. Ерлан Мақаштың балалары қазір қайда? Туған анасы төрт баласын үйге қамап, көше кезетін рас па? Бүгін көреміз. Төрт баласының болашағына алаңдаулы әке, студияға Ерлан Мақаш шақырамыз. Ереке, қайырлы кеш. Жайғасыңыз. Амансыз ба? Көремізге, келуіңізге, жүгінуіңізге не себеп болды? Әйелім негізі дұрыс жолда жүрген жоқ, оны дәлелдерім де бар менің. Қандай жолда жүр сонда? Жеңіл жүрісті деп айтуға болады. Оның өтірігі де көп. Жақсы, бәрін сыйламайды да мысалы. Жақсы, Ереке, сабыр сақтаңыз, бәрін басынан бастайықшы. Есімі кім әйеліңіздің? Қошқарова Ақтолқын. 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 Қанша жыл бұрын танысып, табысып, отбасы болдыңыздар? 2013 жылы. Бірінші некеңіз бе? Иә, солай. Ал сіз Ақтолқынның? Әйелім бұрын некеде болған екен. Оның қарамастан менен кешірмеді, бір баласы болған, бір қызы бар. Ол әке шешемен бірге тұрады. Бірақ та мен оған қарамастан жазғырғам жоқ ондай. Ұнатып қалдыңыз, одан кейін сөз салдыңыз, той болды. Кейінгі енді болашақ бір бірімізге деген сенімділік, адал не болса болды деген ниет. Иә. Иә. Қазір енді төрт балаларыңыз бар ортақ. Арамызда төрт бала бар, осы аралықта төрт бала. Екі ұл екі қыз ба? Екі ұл екі қыз, үлкені қыз. Жасы нешеде үлкенінің? 9-да. Екіншісі 7-де, 5-де, 3-ден асты сондай. Қазір енді осы төрт баланың тағдырына шырылдап келіп отырсыз ба? Иә, әрине солай. Қанша мәрет балалар үшін деп мен балалардың алдында кешірімділікпен келіп, мені қарыздар қып сады қылаяғы. Мен жұмыста жүремін мысалға. Мойныңызда алимент бар ма? Алимент осы тағайындап жатыр ғой. Сол аралықта мен ай сайын төлеп жатырмын. Бір айдан артық уақыт болды. Өткен айдан төлеп. Қанша уақыттан бері алиментке тағайындалдыңыз? Өткен айда алимент
Төледім ғой. Енді осы айтқанын заң шақырып жатқан заң орындары бізге осындай не келді. 2013 жылы үйленген екенсіздер. Енді ажырасыңыздар ма қазір? Қазір бізге бір айдан артық уақыт болды. Ажырасуға бізге медиатор арқылы 3 ай уақыт берген ғой. Мүмкін қосылып қаларсыз. Мүмкін сол аралықта қосыласыңдар, ал болмаса одан кейін келіспесеңдер ажырасасыңдар деген. Бірақ соңғы қарамастан әйелім үйді тастап балаларды алып кеткен ғой. Бөлек квартираға шығам деп. Қазір енді сіз Ақтолқынмен түбегейлі ажырасасыздар ғой. Мен солай шешім қабылдадым, өйткені мен неше рет қосылдым балалар үшін деп. Оған жалғастыра берді де бұрынғы. Болды, түсінікті. Енді әйеліңіз жамандамай қойыңыз, түсінікті. Енді 4 баланың тағдыры тұр ғой таразыда. Солай болды. 4 баланы сіз өзіңізге алғыңыз келе ме, әлде? Өзім алғым келеді. Өйткені мен әйелім бағалмайды. Сөзіңшіні керек. Жақсы, бізге Ерлан Мырза әуесқой бейне таспа жіберген, өзі үйіне барып балалардың жағдайымен танысқан екен. Ол кезде шешесі болмады үйде, е? Иә, иә. Қазір көріп алайықшы алдымен. Экранға зер салыңыздар. Балалардан сұрасын, мамам таңертең кеткен деді. Кешке қай уақытта келетінін білмеймін. Жай болса жата беріңдер деп. Түскі тамақ ішкеніміз жоқ дейді олар. Түсте нан жегеніміз, су ішкеніміз дейді. Сонымен бұлар қай уақытта келеді, шешесі білмейді. Мамам жоқ бұлар. Сәтем ойындық. Әйеліңіз жұмыста болған кезде үйде балалар өздері қалады. Солай болып тұр ғой, жаңағы 3-те 5-те 2 ұл бар. Қайта біреусі түске дейін барады, біреусі түстен кейін барады дегендей. Бірақ та түсте ыстық тамақ жоқ, бар болса қатты ұтын намыр демесін жеп, кеткені кетіп, келгені келіп, солай қабылдап оны тапсырмасын орындап, киім кешегін дұрыстап тұрған. Жақсы, мына видеоны түсірдіңіз ғой? Иә, иә. Өзіңіз көзбен көрдіңіз, үйде әйеліңіз жоқ. 2-3 күннен бері. Енді балалардан сұрадыңыз ба? Жағдайларын қалай? Қоректерің бар ма деп? Енді жылабын сұрап тұрып айтады. Нан жоқ деп кейде айтады, сол күндері нан алып, шайдарын дұрыстап беріп кетемін. Оларды шешесі кішкене неме қылып тұрсаң ғой енді. Бізді әке шешең, әкең болса бізді құйдан қуып шықты. Ақша бермей, данапына дегендей. Сіз жарайды, осы видео түсіруге бардыңыз ғой. Сол кезде бір сыйлықтармен, азық-түлікпен бардыңыз ба? Құрал ақан әлде камерамен бардыңыз ба? Мына шығып кеткеннен кейін бірнеше рет барған кезде мен әлгі бір ер адаммен жатқандығында сол үйге түнеген дегенде басынан бастап айтып берейін. Есігін қағып жіберіппін, қаққысам ойымда ештеме жоқ қой. Есігін қақсам балалар ашып жіберіпті де, содан ішінен бір ер адам бар екен іште. 25-тің алды артында ма, толық несін білмеймін. Енді содан кейін мен амандасты, ана жігіт те маған өзіме қарай жүгірді. Жақсы бақытты болыңдар, мына жатыстарың не, тұрыстарың, мына бала шағадан үй алмайсыңдар ма? Айландырған аядай бөлменің ішінде не тірлік мынау? Мына толқынның жағдайын білесің бе әйеліңнің менің? Заңды біз некедеміз, бірақ бізге 3 ай уақыт берген. Сол аралықта сен не себептен бұл үйге келдің, не себептен тұрып жатсың деп ем. Әлгі жігіт маған сәлем берді де, мен осындай TikTok арқылы танысып ем. Ешқандай арам ойым жоқ, жақындастық болған жоқ деп маған сөйтіп ақталып сондай не жасай берді. Содан кейін мен айттым, жарайды. Мынаны сен 4 баласымен қабылдайсың ба? Не жатсыз мынау? Мынау 4 баладан ұялмайсыңдар мынау деп сөйтіп ем. Мен ешқандай арам ойым болған жоқ деген секілді не болып кетті өзі деп сөйтіп айтып жатыр да. Енді ол аралықта білмеймін, ол екі орталықта аналар әйелім оған қандай сұрақтар айтқаны, мысалы үшін мен балам жоқ дедім екен, болмаса басқалай басқа біреудің баласы дедім екен, сондай бойдақпын дедім екен. Ол жағын түсінбеймін ғой. Соны сөйте бердім, мен соны айтарымды айтып, өзім ыңғайсызданып қалдым. Жақсы, енді ер азамат ақталып та, әйеліңіз не деді? Әйелім бар айта береді бірдеме деп маған, ана жігітке сондай деген секілді. Бар кет дегендей қылып маған сондай сөздер айта берді. Содан кейін мен өзімнің келесі ауыл болғаннан кейін және танымайтын ауылда танымайтын адамдар ұрып кете ме, болмаса қастық кете ме деген ойым істеме, жалғыз бар қатынды ойым істеме жоқ. Содан кейін әйтпесе видеоға түсіріп алатындар, артынан медиаторға да айтып ем осындай заңгерлерге, алғашқы жүгінген кездегі адамдарға. Ол кісілерде жағасын ұстағандай сондай не болды, бірақ та ол кісілерге айтып та екен, мен осындай жүріп жүрген жігітім алады деген секілді атын айтып. Жақсы,
Енді тоқытерін айтыңызшы, қазіргі талабыңыз 4 баланы алып алғыңыз келе ме анасынан? Мен өзім алсам, үйткені ол тәрбиелік құны жоқ, сөзі де, өзі де дұрыс емес оны мен. Жақсы. Иә. 10 жылда әйеліңізді ұрған кездеріңіз болды ма? Шын айтыңыз бірақ. Жоқ, менің кінәм ұрмаппын мен. Ұрмаппын мен. Оны неге кінә деп отырсыз? Бойсыңдар алмаппын. Ереке, жыламаңыз енді. Үлкен басыңызбен. Қазір жауап кірсіп қалғаннан кейін жылап отырмын мен. Көз жаспен ештеңе шешілмейді, Ереке. Сабырға келдіңіз. Ер азаматсыз. Қаншама ел қарап отыр. Ұрдыңыз ба, ұрмадыңыз ба? Нақты айтыңыз. Ұрғам жоқ. Ақтолқын Қошқарова қандай ана? 4 баласын қараусыз қалдырып, өзі сайран құрып жүргені рас па? Шағын жарнамадан соң білеміз. Қол көтерді, қылқындырды. Егі балам көзінше қылқындырды мен. Әптен таяққа жықты. Кеншегім таксимен кетті, ана жігіт автобусқа отырып кетті. Онымен ара қатынас болған жоқ ғой. Е, болмаса не, өтірік пе? Келді ғой, үйіңізде болды ма балалар? Мен үстінен түсіп ұстадым. Таңертең сол үйден отырды, ол қасында отырды. Біз мен бала шағам қасында жаттым. Әйелім 4 баламды 4 қабырғаға қамап, өзі түні бойы қыдырады. Көремізден көмек сұраған Ерлан Мақаштың келіншегіне өкпесі қара қазандай. Айтуынша, көзіне шөп салған Ақтолқын Қошқарова балаларына күтім көрсете алмайдымыз. Екі жаққа бөлінгелі экс әйелім ол қыздарын жалдамалы пәтерге қалдырып кетіп, өзі түн ортасында бірақ келеді дей. Ал құлыптанған үйде не жайлы жатар орын, не ыстық тамақ жоқ көрінеді. 13 жыл отасқан Мақашевтар шаңырағының шайқалуына не себеп? Ақтолқын Қошқарова қандай ана? Дәл қазір көреміз. Осы мәселені кеңінен зерттедік. Бірінші тарапты тыңдағаннан кейін қаншалықты рас, әлде өтірік пе деген ақпараттар болады. Сондықтан біз Талғар қаласындағы Қызылту ауылына бардық. Ол жерде Ақтолқын Қошқарова тұрады, 4 баласымен. Ақтолқыннан сұхбат алдық. Экранға зер салайықшы. 2013-те тұрмысқа шықтым. Марттың аяғында, жақсы тұрған басында. Енді кейін келе, жаңағыдай балалы болғаннан кейін, семейне болғаннан кейін, қыздармен өскеннен кейін, аузына келген айтып маған, қыз сенің шешең бұзылған, жүрісі көп жүреді бұл. Кетіп қалса да келмейді, сендер де анамен мынамен алдап қойып, кетіп қалады. Оның бір көңілдесі бар, таубаған еркек бар, мүмкін емес деп. Жаңа шеше маған айтпаған, әкешіме де жамандап, туған туысқандарына жамандап сөйтеді. Бір емес бірнеше рет қол көтерді, денемді де көгеріп тастады. Ұрып, итеріп, қылқындырып, табалдырыққа дейін. Содан кейін медица шақырды. Мен шақыратын орнына медица өзі шақырып тұр да, өз басын, қара басын ойлап, мені шақырмай. Мен негізі міндетім ғой шақыру, өзі шақырып жатыр. Өліп қалса ерте, мен жауап берем дегенде. Қаншалықты рас? Өтірік, Құдай алдында айтатын өтірік айтады. Тағы бір сұрақ қоямын. Жауап бересіз бе, бермейсіз бе өзіңіздің еркіңізде? Ақтолқынды дәл қазіргі уақытта жақсы көресіз бе? Жоқ, енді кешірмеймін енді. Өйткені балаларды мен алып алуым керек те. Жоқ, кешірім туралы әңгіме болып тұрған жоқ. Сүйіп тұрған, сүйіп тұрған. Ақтолқынды кешірім туралы әңгіме болып тұрған жоқ. Сұрақты бұрмаламаңыз. Кешіріңіз, иә. Ақтолқынды әйеліңізді, бұрынғы әйеліңізді жақсы көресіз бе қазір? Қазір жақсы көрмеймін. Жақсы. Ендеше студияға өзімнің айтар ақиқатым бар деп сіздің экс келіншегіңіз келген екен. Ақтолқын Қошқарованы шақырамыз. Ақтолқын, саламатсыз ба? Саламатсыз. Қызылтудан келдіңіз ғой? Иә. Қайда жұмыс істейсіз? Саяхатта жұмыс істеймін, Зайтын деген столовыйда. Асханада жұмыс істейсіз. Yeah. Жұмыс кестеңіз айтып бере аласыз ба? Таңғы 7-ден сағат 6-ға дейін істеймін. Таңғы 7-ден кешкі сағат 18:00-ге дейін жұмыс істейсіз. Yeah. Осы аралықта 4 балаға кім қарап қалады? Көршіме дайындап кетемін қасымда. Көршіге? Иә, yeah, қызға. Көршінің өзінің жұмысы жоқ па, өзінің бала шағасы, отбасы жоқ па? Бар ғой, қызы бар, үлкен қызы бар, 15 жастағы. Сол қызға дайындап тасып кетемін. Экс жолдасыңыз. Иә. Yeah. Танып отырсыз ғой? Иә. Yeah. Соңғы рет қашан көрдіңіз? 4-5 күн бұрын көрдім. 4-5 күн бұрын? Иә. Yeah. Қандай жағдайда көрістіңіздер? Келді, отырды, әңгіме айтты. Одан кейін ертесіне тағы да шақырды мені үй жаққа. Сосын екеуі маған айтатын сөздермен айтып тастады. Сен әлі өйтіп жүре бересің ба, өйсі? Қашан жүре бересің деп маған. Қазір енді сізге ауыр айып тағылып отыр. Иә. Yeah. Әлбетте біз енді сізді шақырдық білу үшін. Иә. Yeah. Және ол өзіңіздің жеке өміріңіз. Иә. Yeah. Айтпайын десеңіз де өзіңіз білесіз. Yeah. Бірақ бұл жерде
Таразда тұрған 4 баланың тағдыры. Иә. Әкесі, анасы туған 4 баланы не, қапасқа үйге қамап кетіп, өзі сауық сайран құрады дейді. Қаншалық тұрасыз? Жоқ, өтірік айтады. Мхм. Сенбесеңіздер көршілерден сұраңыздар. Бәр біледі мен қандай адам екенімді. Енді онда артық нем жоқ. Жұмыс уақытында балаларға хабарласып тұрасыз ба? Иә, хабарласып тұрамын. Ұялы телефондары бар ма? Бар телефондар. Жаңа сюжетте айттыңыз, қол көтерді, ұрды. Ал қазір күйеуіңіз мүлдем қол көтермедің және сол үшін өкінемін дейді. Қол көтерді. Қол көтерді. Қолқындырды. Екі балам көзінше қолқындырды мен. Аттан таяққа жықты. Мені қорғау, мен өзімді қорғау үшін мен өзім шақырғым келген медицин. Бұл өзі шақырды, өліп қалса ерте мен жауап беремін деп. Сосын милиция келгеннен кейін медицинге маған айтты: "На тұрыңыз, не, нау не істеген әйеліңізге дұрыс емес деді." Сосын ол кісілер айтты: "Ар жазасыз ба?" деп жазам деді. Онда ертең барам дедім. Сосын бұл айтты: "Бол керек емес, жазбай қой" деп. Неге жазбадыңыз енді? Сізді ұрса, дөрек сөйлесе қой шарайт бопты, бір жол кешірейін дедім. Алдында да сөйтіп көгерткен денемді ол құрып, ұрып мені. Малдарым көзінше де жыладым. Қазір мен сізге бір видео көрсетейінші, соның рас өтірігін өзіңіз айтыңызшы. Экранға жер сылайық. Балалардан сұрасын, мамам таңертең кеткен дейді. Кешке қай уақытта кететінін білмеймін. Жай болса жата беріңдер деп. Түскі тамақ ішкеніміз жоқ дейді олар. Түсте нан жегеніміз, су ішкеніміз дейді. Әлгінде айттыңыз, жұмысым 7-ден 18:00-ге дейін деп. Иә. Үйде қаншада боласыз? Кешке сағат 7-де болмайды. 7-де боласыз, иә. Бірақ бұл видео 13 қараша 21:00-де түсірілген екен. Демек 9-да сіз үйде емессіз. Иә, ол кезде басқа жұмыста тұрдым мен. Қандай жұмыс? Алтынорда столовойда істегем. Сағат 10-да шығып, кешке жақын 9-да, 8-де шығам, 9 жанында үйге келем. Оныңға таман келем. Ол кезде 12-де 2 күн, 3 күн 12-де келгенің өтірік емес шығар. Мына кісілер телефон болмағаннан кейін осындағы студент журналистер барған кезде байланыс хабарласа алмай қойды деп мен сен тұрып жатқан үйіңе дейін бардым ғой. Сол кездерде мен балалар кешкі шайын беріп ұйықтаған ұйықтап сен 12-лерде келдің ғой сол кезде. Таксимен келдім, автобус бәрі бір тоқтаған ғой өзі. Такси деген кеш келеді, пробка бір жұмыста. Алдыларда деген ұзақ. Қазір осы видеодағы үйде тұрасыздар ма? Иә. Жоқ, пәтер ма бұл? Иә. Жаңа айтып жатыр ғой, сіз ана бір TikTok-та бір жігітпен үйде жыныстық қатынасқа түсіпті деп сол туралы айта кетесіз бе? Сол болған жағдай. Мен камераға түсіре алмай қалдым дейді. Десе де айтып отыр, шын ба? Сол қаншалық шын ба? Бейтаныс еркек жүрді дейді үйде. Жоқ, өтірік. Жоқ дейді. Қашан өткенде мен таңертең барған кезде өтірік пе? Мен сыртынан түсіріп қалған телефонымда да неменесі бар болған. Сыртынан мен алыстан көшеде такси тосып, мына кеншегім таксимен кетті, ал ана жігіт автобусқа отырып кетті. Мен сыртынан ғана түсіріп қалған. Сенбесең өтірік деп оны медиаторға да айтып беріпсің ғой мен жігітім осындай үйленемін деп 92 деге ме 90 жылғы деп шын ба сол өтірік неге айтасың онымен ара қатынас болған жоқ ғой е болмаса не өтірік пе келді ғой үйіңізде болды ма балалар мен үстінен түсіп ұстадың ма сол үйден отырды ол қасында отырды біз мен бала шағам қасында жаттым сіздің заңды жұбайыңыз болса ол еркек не қылып отыр сіздің үйіңізде иә балаларға не айтасыз ол еркек туралы әкең біз тастап кетті мына жігіт әкелерің болады деп айтасыз ба? Мен айттым балаларым айттым кешіріңіздер. Шешең мына осындай күйеу қылып мына әке қылып саған әкеп сендерге десем үлкен қызым жылап жіберді. Өтірік пе? Осының бәрі айтқаным. Сені керек қылып тұрған жоқ, сені керек қылмаса соларды онда мен айттым ғой. Мен ұялмай ақ сол жігітке айттым мен. Ұялмай ақ тойын жасап берейін екеуің бақытты болыңдар. Мыналарға 4 балаға сен әке болатын болсаң мен аманат қылып тапсырып берейін деп сөйтіп айттым мен. Осы сен Құдай алдында. Өтірік пе осы сөзім? Жақсы. Ақтолқын, рахмет, ереке. Сізді түсіндік. Ақтолқын, рас па? Мен ол жігітпен жүрді, бірақ бір телефонмен сөйлесіп таныстым. Жасы нешеде ол жігіт? Ол 90 жылғы жігіт. Сіздің жасыңыз нешеде? Мен 34-темін. 88? Иә. Иә? Содан? Ол деген қазір екеуміз енді арамызды неғылмайды, арамызда ештеңе жоқ. Ол кетіп қалған үйіне, қайтып кетті Қызылордаға. Мен айттым, оның жағдайын бәрі оны білдім, қандай адам екенін. Содан кейін мен қазір олмен араласпаймын. Қазір мен ондай вообще мен жігітімде жоқ. Араласасыз ба, араласпайсыз ба, ол сіздің жеке өміріңіз. Бірақ қараңыз, әкесінің уайымы бойынша 4 баланың көзінше сол еркекті үйге кіргізген дейді. Енді аналық деген қасиетті атқа осылай дақ түсіріп алғансыз ғой еріңіздің алдында.
Алақандай үйіңізге. Мен аядай үйдің ішінде жаңа көрдіңіз бе? Балағатқа толмаған балалардың алдында қыз бала бар екен. Оның үстіне. Қорқпайсыз ба? Педофилдер көп қазір, неше түрлі жағдай көріп жатыр. Алла сақтасын. Енді ақ толқынға айтуына мүмкіндік берейікші. Бәріміз төтесінен сұрақ қойып жатырмыз. Айтыңызшы. Ол екеуміз таныстық күздің күні. Одан кейін сөйлесіп телефоннан. Ол айтты, мен бір күн келемін деді. Ол айтты, егер сен заңды күйеуіңнен ажырасқаннан кейін екеуміз барып тұрайық заңды түрде деп сөйтті маған. Балам бәрін қызым көзінше сөйлестік. Қызым айтты, мама өзің таңдауың өзің білесің. Маған бұрынғы әкем керек емес, ұра береді деді. Қаншада қызыңыз? Балаларды ұра ма? 9 жаста ғой сөйтті. Үлкен қызым. Сенім айта аламын ба? Жоқ, папасы балаларды ұра ма? Ұрды. Өзінің туған әкесі қол жұмсады. Қанша жастағы қызыңыздың айтып отырған әңгімесі? 9 жаста, 9 жаста. Ұрады қызымды. Сонда сіз қызыңызға болашақ күйеуіңізді көрсеттіңіз бе? Қызым айтты. Мама, білмеймін бір бұл жігіт емес, басқа жігітпен күйеуге шығыңызшы. Мен әкем де керек емес маған. Басқа жақсы әке болса болды маған. Бізді сыйлайтын, бізді жаңа қорғап қалаған жеріміз бұл кісі ешқайда шығармайды да. Осы жігітпен танысып, табысып жүрген кезде сіз әлі Ерлан мырзаның әйелісіз, иә? Иә. Енді осы жағдайдан сіз бір секем алып тұрған жоқсыз ба? Ұятты нәрсе емес пе сіз үшін? Өзіңіздің жеке ойыңыз. Жоқ. Енді болмады, ажырасып, жаңа шығу керек қой. Жеке өмірі ары қарай ол тақырыпты жабайық, өзіңіздің ұятыңызда қалсын. Иә? Иә. Туған туысқандарыңыз, төркіндеріңіз қай жақта? Қызылордада. Қызылордада? Иә. Ара қатынасыңыз қалай ол кісілермен? Жақсы. Анаңыздың есімі Алтынай? Иә. Алтынай апамен ара қатынасыңыз қалай? Жақсы. Алтынай ападан сұхбат алған болатынбыз. Экранға зер салайық, құрметті сарапшылар. Оқын бермек дейді, мұрынбайып сөйлей береді дейді. Мен сосында ол енді. Мен қызымды шаршамаң шатақ мезде бар енді. Бұл енді құлы өтірік айтап мен қызым енді. Сотау құйып кетті. Ол сотау үнемі құйып кетті. Әлі жермалықтар дейді. Жаңа өтірік скорый шақырады. Ол өтірік қошағады. Енді көп енді әңгесі енді. Әйен отырса ертеңі бар, ертең жұмыс істесін, сен тапқан пайыңа қара болса ертеңі бар. Мен тыңдамайды. Жатақ алды, күйеуін жамандайды, аузына келіп отырмайды. Мен қанша рет айттым енді, түсінбедім. Қой десем қоймайды. Ол қызым сол жақта болған жоқ мұ? Ол енді білген істеп жүр енді қазір енді. Білмеймін. Ерлан ол ондай болып демек шекпесе, арақ ішпесе, уақытылы жұмыс істеп, уақытылы ашылып қалып отыр. Білмеймін енді ол. Мен де айтып отырмын ғой, көп ішіндей бер, сенді сөйлей берме. Енді алдасуласай десем, ол айтады, е, оған көнбейді дейді. Енді Алтынай ханымның сөздерін естісек, ол керісінше сізге ренжулі, ал күйеу баласын қолдап жақтап отыр. Иә. Уже ол кісіні әптен мен ұлып тастаған ғой әкешемін, сол қарсы қылып қойған ғой мені. Мен неше рет кешіріммен алып келдім ғой әкешемнің алдында. Барғаннан кейінде айтты, ой, алып келемін үйге барып, ой, жағдайын жасаймын деп алып келді қыстың ортасында. Е, көмір жоқ, е, отын жоқ, отырды құрық оқ. Е, отын жағы інісі есігін ашпайды, күнде ішіп, боқтап, пышақпен қорқытып. Кім? Кім бұл үйге? Туған інісі. Қайынсінілісі жеңгесі жайлы қандай шындықтың бетін ашпақ? Шағын жарнамадан соң жүздесеміз. Қандай жағымсыз қасиеттер бар? Шеме, шегеме? Жоқ. Ішпесе де, шекпесе де адамның миын кейін кезде көп жей береді. Андай кафеге істегеннен бастап дұрыс болмады маған. Көп телефон келеді, еркектерден де келген. Заңды түрде ажыраспай жатып неге үйге өзге еркекті алып келесіз? Ол алдында болған, қазір жоқ. Төрт баланың әкесі көремізден көмек сұрайды. 48 жастағы Ерлан Мақаш 13 жыл отасқан әйелінің өзге еркектермен көңіл жарастырғанына күйінеді. Алайда 34 жастағы келіншегі күйеуінің бұл айыптарымен келіспейді. Керісінше, күйеуі көгала қойдай ұрып соғып балаларына күн көрсетпепті. Сонымен ерлі зайыптылардың арасындағы төрт бала кімнің қамқорлығына берілмек? Бүгін көреміз. Келін болып түсіңіз ғой шаңыраққа? Иә. Ата енемен тұрдыңыз ба? Иә. Қанша жыл? 8 жыл тұрдым. Қандай келін болдыңыз сол кезде? Жақсы келін болдым. Айтқандарын істеп, кірлерін жуып, тамақтарын беретін. Жағдайдан. Ол кезде жұмыс істемедіңіз? Үйде болған баламын. Ал күйеуіңіз жұмыс істеді ме? Иә. Қайда жұмыс істедіңіз?
Her yerde istedi bu. Tıraktı jımış çoktuğum. Bırak tıraktı türde üge akşalık bile mi aylık? Akilet bırak anda. Yendi. Kanday jağımsız kasetler var? Şey mi, şege mi? Jok. Üşpese de, şekpese de adamın miyin kiyin gezi köp jiyi veret. Kayın sininiz var o? Var. Kayın sininiz ben jağdayınız halay boldı? Basında jağıstığım. Kiyin gezi köp onday. Tık münezde o karakteri. Dürüst mämile kuralmadınızlar. İyi. Yeah. Biz kayın sininizden siz turalı suhbat alganbız. Ekranga zer salayış. Bulay şey etkanda, bulay imeti almaysın ananday. Kuvulmalı adam da bul. Sözben imeti almaysın ananday. Kazır bulay bolsa, kazır bulay özgürüp tıratın adam. Aytpes ağamdan eşkanda imene jok. Ağama urat, imet et degen bär kat enerse. Eşkanday urup, sabau degen ağamda jok. Talay ret eldi körşülerdi men oş jakta turgandan beri körşülerge ara tura anı jakka barıp turam go, kızıl tuu jakka. Sö gözde aytat körşüler osunday. Ağana kol götürüptü, talay ret çawgun kelin laqtırıptı dep. Odan ana elden nege üçin ajras ketpeyt degen talay ret estidim de. Bunun bäri men aytsam ağam basında bul eşkanday şaŋ joğutpaytın bul adamdı. Eşkanday emine bolmadı bu da. Sodan keyin äkem de aytıp jüretin, oy osu mına durus adam emes. Osu ostan tartasın sen dep äkem de aytıp ketetin süйтип. Balalardı şişesiz karaydı deyip oylamayım ben. Şişesi ol tek kanağı ağanın balların ağamdan alıp oturun akşası. Sodan geyin ana neden 4 bala kalatın akşası şun kanağı ol. Metip otur. Ana bulgan adam ol. Kvarterede tursa da, kazır kvarterede tursa da balasın bağıp oturadı. Ya men ağam bağat deyip oylayım onu. Jengeme bala emes jardem akı gerek deydi. Жок, маған керек емес бұл ақша. Қазір квартираның ақшасын сомен ғана төлеп отырсың ғой, басқа жүрген тұрғаннан асып жатқан жоқ қой, тапқанын табысын сен. Сонымен, қайын сіңіліңіз таңдыңыз. Иә. Қаншалықты рас сөздері? Өтірік айтады. Ағам қол жұмсақ, ол көрмеген екен. Құдай бәрі көріп тұр, Құдай. Өтірік айтады. Мен шын. Жақсы, рас өтірігін қайын сіңіліңіздің өзінен сұрап білейікші, студияға шақырамыз. Алматсыз ба? Амансыз ба? Микрофонға сөйлеңіз, жайғасыңыз. Жеңгеңіз танып отырсыз ба? Иә, танимын. Не себепті күмәнмен қарайсыздар? Неге 4 баланың анасы өзінің балаларына немқұрайлы қарайды деп ойлайсыз? Мен бұлтыр 11-ші айдан, бұлтыр 11-ші айдан бастап, бұл адам андай кафеге істегеннен бастап дұрыс болмады маған. Көп телефон келеді, еркектерден де келген. Ағам көп айтпайды да бізге. Көп айтпайды. Bunun medyerin köp aytpaydı. Burun äkem de aytatınçı, osı adam kelgende bizge emine bolmadı dep. Äkem ayt ketken süйтип. Mınanın özüne de aytkan, ağamnın özüne de. Jaqsı, endi bir-birimizdi qaralap jamandamay qoyayık. Yeah. Bäri tüsinipti qoy. Endi mäsele 4 balada. Qazır 4 balanı ägäräki anası sizlerge beretin bolsa, qanday jağday jasaysızdır ol balalarga? Anasından artık qaraysızdır mı? Әрине. Men qarayım. Sizin özünüzün otbasınız yok mu? Özümün otbasım var, kolumdan gelince kömektesem. Kaça balanız var? 4, 3 balam var özümün. Jaldamalı patere turasız mı? Yok, özümde turam. Talgarda turasız? Uzun ağaçta turam, uzun ağaçta, Mıngbay balım. Küyünüz var mı? Var. Küyünüz karşı olmayı mı? Karşı olganda men sırttay kömektesip turam bulğa. Yok, karamaydı. Ağama. Üyken men kolumda şeşem bar da, jürek ağırat, balalarda körse, kazırdın özünde men balalı. Şeşem, bunların emederin bilmeydi, balalarda dalada kalganın bilmeydi. Қазір 4 балаға анасының қолында 4 бала. Неге сырттай көмектеспейсіз? Жаныңыз ашса балаларға. Ол қанша ақша бергенімен бұл балаларға мен алып беретін деп ойламаймын. Онда сенбесеңіз, онда балалардың өзіне барып азық-түлігін, киім-кешегін оқу-құралын алып беріңіз. Әкесі талай үйретті. Қазір кіргізбей жатса қалай? Иә. Неге кіргізбейді? Кіргізбейсіз бе әкесін? Жоқ, келіп жүр. Талай үйретті барсын мен. Қағаз әкеп жүріп мен әрең немесе соның өзінде де кіргізбей жатыр қазір. Медиатордың өзі айтқан. Өз әйеліңіз ұрсатынсыз күніңіз ғана көресіз болды. Дұрыс иә. Сіз қандай мақсатпен барасыз? Әйелді нұқып, сөгу үшін бе, әлде баланы көру үшін бе? Балалардың амандығы не болып жатыр екен сол? Мен бұны енді ол өз тағдыры өзінде ғой оның. Қазіргі таңда тағдырдан еркектер езіп кеткен. Біріншіден адамды ұрмай, соқпай күнде ызың, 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 ызың деп миын шұқып, шұқып суицидқа да итермелеуге болады. Мына кісі кәдімгі еркіндікке шықты, шыға салсын үйіне еркекке келіп жатыр. Бұл деген былай қарасаң, мен енді жеке өмірімге араласып жатқан жоқ, бірақ ана балалардың тағдыры бұл жерде талқылап жатыр. Балаларға не тәрбие ана жерде көрсетіп жатқаның? Эльмира деген көршіңіз бар ма? Бар. Біз Эльмирадан мән жайды білу үшін 4 балаға анасы қалай қарайды,
Уақытлы тамағын беремін. Не байқадыңыздар деп сұхбат алған болатынбыз. Біз Толқын екеуміз квартирада тұрдық, соседи болдық. Оның балаларына жақсы қарайтын, тамақтарын пісіретін, жұмысқа барып тез-тез келетін. Білмеймін, мінезі жақсы, маған ұнайтын әйел, ашық өзі, бәрін істеп кететін, тап-таза үйін ұстайтын. Түнге дейін жүретін көрген жоқпын. Ну, жұмыстан кеш қалатса, маған звондап айта салады, мен кішкене кеш кетем деп, кеш келем деп. Күйеуін білмеймін, бір екі рет көрген, тоже келіп, бір бәле деп маған да ұрысып кетті. Екі рет келген, бірақ, ну, сол айтады, типа, ой, ол жаман әйел, оны типа, тыңдамаңыз, ол бүйтеді, ол сөйтеді, бірақ сондай қылықтарын көрген жоқпын. Айтқанына білмеймін, сенбедім, потому что көрдім, соның қасында тұрдым. Ерлан мырза, бері қараңызшы. Айдаладағы бір көршісіне өзіңіздің әйеліңіз неге жамандап жүрсіз? Мен балалардың амандығы үшін үйде болмағаннан кейін тапсырып кеттім. Енді балалардың амандығына көршісінің не қатысы бар? Енді үйде төрт бала қалса ол... Жақсы, енді неге әйеліңіз жамандайсыз өзге бір әйелге? Бала жақсы да, шешесі жаман ба сонда? Жоқ, заң араласып жатыр. Сол аралықта мыналардың амандығына сырттай болса да телефонды беріп, мен сондай амандығына бейжай қарамаңыздар, болмаса бірдеме болатын болса хабарласыңыздар деп мен толқынмын. Енді бәрі жақсы екен деп 10 жыл бойы күмәнданып жүрдіңіз ба? Күмән емес, 2 жылдан айтып отырмын. Сол аралықта мен телефоннан сондай болуына не себеп болды деп ойлайсыз, сондай жолға түсуіне? Түсуіне мен ешқандай бір ауру белсіздік болмаса, басқалай бір ауру болса болады. Сондай адамдарға лесіп кетті. Көп сөйлейтін болып тұрсыз, көп сөйлейсіз. Гүл қашан бердіңіз? Гүл қашан бердіңіз? Соңғы рет. Ызың деп гүл қашан бердіңіз? Мен гүл бергем жоқ, басқа да сыйлап та жатырмын. Назар жоқ әйел, келген әйел назар мен бізді даладан. Әйелге көңіл бөлмесе. Мен қыдыртып та көрдім. Жақсы, жарын әйелдің өзінен сұрайықшы. Ақтолқын ханым. Иә. О, гүлде тұрған жоқ қой ол. Ажырасуыңызға не себеп болды? Соны айтыңызшы. Әйелге внимание керек. Кімдер жиі береді күнде? Мен қыдыртып та көрдім, біреулер айтты. Жақсы, тыңдайық. Міне, тыңдасаңызшы енді. Біріміз бірнеше рет бала алдым осының кесірінен. Жүйкеңізді тоздырып жіберді ме әбден? Зың-зың ғой, зыңдаған ғой. Содан ажырасуға бел будыңыз. Иә. Заңды түрде ажыраспай жатып неге үйге өзге еркекті алып келесіз? Ол алдында болған, қазір жоқ. Тек қана жұмыс істеп бала шағамның жағдайын жасап отырмын. Қанша тапсам да балдарымды ішпей жемей, балдарымды тойдырып отырмын қазір. Не жем, не ішем демейді. Балалардың сабақ үлгерімі қалай? Жақсы, жақсы, бәрі 4-5. Ата-аналар жиналысына барып тұрасыз, иә? Барып тұрамын, иә. Біз осы тұрғыда 24-ші орта мектептің тәрбие меңгерушісінен сұхбат алғанбыз. Өзіміздің көзіміз жеткізгіміз келді, балалардың оқуы қандай. Экранға зер салыңыздар. Еңлік Ерлан қызы және бүлдіршін Махашатты оқушыларымыз біздің мектепте оқиды. Ол оқушыларымызға біздің мектеп тарапынан ешқандай шағым жоқ. Себебі балалар сабақтан қалмайды. Үлгерімі олардың өз ынталарымен орташа. Ата-анасынан ешқандай қысым көріп отқан балалар емес. Одан кейін ол көп балалы отбасынан болғаннан кейін осы екі оқушымыз бізден ыстық тамақ тегін ішеді балалар. Жалпы ата-аналарының арасындағы мәселеге біз мектеп тарапынан араласа алмаймыз ол заңды түрде. Өзара олар шешім қабылдау керек. Бірақ біз мектеп тарапынан акт толтырып үйлерінің отбасының жағдайларын көріп қайттық. Отбасыларында өздерінің жеке бастарында үйлері бар. Жағдайлары төмен емес, әлеуметтік жағдайлары қалыпты. Мектептегі үлгерім осындай. Қараңыз енді, Ақтолқын. Иә. Күйеуіңіз хабарласқан екен. Біздің мақсат басыбайлы баланы сізден тартып алу емес. Бала қашан да өзінің анасымен болу керек. Енді келген екен, мәселені шешейік. Бірімізді біріміз жамандамайық. Иә. Қараңыз. Осылыңыздыр. Төрт балаңыз бар. Осыл керек. Үлкені 9-да, кенжесі 3-те. Иә. 4-ке толады енді. 4-ке толады. 2-ден кейін. Иә, ғұмыр ұзақ болсын. Қазір қоғамда неше түрлі жағдайлар орын алып жатыр. Білесіз, иә? Газ баллонымен уланып қалған, газ жарылған, өткені ата-анасы жұмыста болған. 4 бала қараусыз қалған кезде сондай оқиғалар көп. Енді бәленің алдын алу керекпіз. Иә. Сіз өзіңіз Қызылдуда тұрасыз? Иә. Ал жұмысыңыз саяхатта. Иә. Арасы 1 сағаттық жол. Иә. Саяхатта Алтын Ордадан ба? Қазір енді саяхатта жұмыс істейді. Бұрын Алтын Ордада істеген. Жамандай бермеңізші болды. Сол ауылда жұмыс жоқ па? Жұмыс бар, бірақ нені 2 күнде істеп, 2 күн демалады.
O yerde adam alıp koydu. Alında aytkan şakıramız deyip şakırmay koydu. Bir neşe ret bargan tığım. Jaqsı, biz jumıspen kamtı ortalığına xabarlasıp, sol jerlikte jerden sizge jumıs tavıp berik. Tüskü uaqt kezinde balalarga kelip, özünüz tamak beru üşin. Kelistik pe? Sosun balalardı osu studiyaga alıp kelu kerek ediniz, bırak balalardın kısqı yetigi jok. Bir balamda gana jok. Onu endi alıp berem degem. Siz alıp beresiz be onu? Özüm alıp beremiz. Jok, siz alıp beremiz. Akesi var koy. Ne? Мен ая балаңыздын аягынын өлчөмүн билесиз бе? Эй, билмейди ау. Жок, билмейди. Азыр токтоңуз. Балаңыздын аягынын өлчөмүн билесиз бе? Билмейм, бирок өзү алып берип жүрөт. Өзү алып берип жүр? Иә. Жок, одан кийин сиз билмейсиз. Бирге турган кыска гана убакыты болду кой. Энди жаздык мен. Энди кыс деген азыр келген жок кой, 10 жылдан бери кыс болду кой. Жок, Руслан энди ал аягынын размерин бул күн акчасын берсе айыл алат. Жок, жок, маселе одо эмес. Мен кандай аке экенин аныктоо үчүн аягынын өлчөмүн бирлигин сурап турам. Bilmeyimiz sözünün için aşağı gerek. Balalarınızın tuğan günü bilesiz mi jalpı? Yok, bilmeydi. Bırak kızın gana bilet bu ülken kızı. Tunguşunuzun tuğan günü? Birinci ayın 4. Au? Yanvar'ın 4'te yanvar. Birinci ayın 4. Odan kiyin? Esimde yok. Ne? Ol degenimiz siz, ol degenimiz siz balalarını tuğan günümen kuttamaysız, sıylığa permeysiz. Bir kişi kırım sıylık bulmasa da jaray. Dastar kan jaymaysız degen söz. 4 aperem, kuandan bärin. 4 balanın endigi tağdırı ne bolmaq? Olar akesimen birge turğısı kele mi? Şağın jardamadan son bilemiz. Деп айтат. Баламды көргім келмейді. Мамамды күнде ұра береді. Төрт бала кімнің қамқорлығында қалады? Ерлі зайыптылар бір бітімге келе ме? Эфирде көреміз, біз жалғастырамыз. Ерлан Мырза, сіздің біз хабарыңызға бейжай қараған жоқпыз. Сізді шақырдық, мәселені анық-қанығын білдік. Енді сізге бала қымбат болса, сол төртеуі төрт құбылада қамалып отыр дегеннен кейін біз араша болдық. Жеке өмірлеріңіз ол жеке өмірлеріңіз. Оған біздің араласуымызға қақымыз жоқ. Енді сіз қарапайым сұраққа жауап бере алмай отырсыз. Балаларыңыздың туған күнін білмейсіз. Ары қарай сізден енді қандай біз жауапкершілік күтеміз? Қазір бағдарлама біткеннен кейін балалардың киім кешегін алып беріңіз. Түсінікті ме? Жарайды. Қыстық аяқ киімі жоқ. Жарайды. Дала суық. Ал сіз көрсетіп. Бала жаздық аяқ киіммен жүр әлі. Үміт беру керек қой. Қазір мен қуып шыққан жоқ қой, кешіріңіз. Алып кететіндей себеп жоқ. Жоқ, ол кісі жағдайын жасап бергісі ақ келеді. Бұл кісі шектеу қойып тұр ғой. Жоқ, сіз шектеу қоймаңыз. Сіз шектеу қоймаңыз. Кез келген уақытта балаларын көруге құқысы бар. Балаларыңызды сағынған шығарсыз. 4 күн болды ма бармағалы сол ғой. Біз енді қыздардан, ұлдардан сұхбат алған болатынбыз. Сіз жайлы. Экранға зер салайықшы. Бабам маған күнде ұрсады. Күнде ұрсады. Мама, жаман адам деп айтады. Баламды көргім келмейді. Бізге дым-дымырлықты бермейді. Мамамды күнде ұра береді. Обызге тиіседі күнде. Мамаңа сенбеңдер. Мен сендерді кейін алып кетемін деп айтты сол кезде. Бірақ барғымыз келмейді оған. Өйткені ол бізге тиісетті. Жасы нешеде қызыңыздың? 9-да. 9-да. Осы ғой тұңғышыңыз. Иә. Балаларға бас көз болып жүрген осы. Енді анасы үйретті деп айтсақ қате болады. Өйткені қыз бізді көріп, әкең қандай адам деген қарапайым сұрақ қойдық. Сол кезде көзіне жас алып, иә, сізді енді бала ғой дегенмен жақсы көреді. Бірақ баланың көзіне сіз бір ерсіз әке болып көрініп қалғансыз. Иә, солай болып тұр. Енді ештен кеш жақсы. Сізде әлі мүмкіндік бар. Баланың санасы әлі қатаймаған, бекімеген. Сіз үлдемен бүлдеге балаларды ораңыз. Ары қарай өзіңіз де бір жеке өмір сүріңіз. Кез келген уақытта міне қазір медиация маманы бар, сіздерге шарт қойып береді. Балаға сіз жәрдемдесесіз, анасы Ақтолқын ханым, сіз әкесінің балаларды көріп тұруға кедергі жасамаңыз. Келістік қой, иә? Иә. Әгер әке күш көрсетіп жатса, онда жағдай басқа. Бірақ әке қашанда мен күш көрсетіп балаға мейірімін беру керек. Сіз балаларды жамандамаңыз, әкесін балаларға.
жамандауға болмайды. Ол содан кейін де мен неше қарадым, бір ауыз айтайыншы. Сіз жаңа мына жігіттер туралы айтып отқаным неге? Мен өткен мына қылмысқа көп қатысам да, бізде жаңағы шешесіне келіп талай қыздарды зорлап кеткенін куә болып жүрміз. Талай іске қатысқанбыз. Сондықтан ертең өзіңмен қосып қасында қызды зорлап кетпесе кім кепіл? Сондықтан сол жағын өте ескеріңіз. Сіздер қазір екеуіңіз бір-бірімен араздасып жүргенде екі ортада бала зардап шекпесін. Жақсы, енді отбасым қазір араласпаймын деп жатыр. Анаға сенейік. Ана деген ұлы қасиетті ат қой. Гүлнұр ханым, не істей аламыз? Ақтолқын ханым, төрт балаңызға ешкім де сіздің әке бола алмайды. Қандай болса да сіз мүмкіндік беріп, кездесуіне мүмкіндік жасауыңыз керек. Елге келіңізші. Ақтолқын, сіз де келіңіз. Бір мәмілеге келейік болды. Келіңіз. Ортада сіздердің аялап, әлпештеп өсірген төрт балаларыңыз бар. Сіздің де жеке өміріңіз бар, сіздің де жеке өміріңіз бар. Оған біз қол соқпаймыз. Бірақ төрт баланың тағдыры бізге сіздерден қарағанда қымбат. Балаға жаныңыз ашса, әкелік мейірімді беріңіз. Және балалардың тәрбиесіне, тәліміне, киіміне, жүріс-тұрысына назар аударыңыз. Ал сіз оған шектеу қоймаңыз. Келістік қой. Бірақ мені артық мақтап. Қосылсаңыздаршы. Мен бұны жеке өмірімді енді кеткеннен кейін араласа керек. Артық сөз айтпасын дейді. Артық сөз айтпаңыз. Ол тек балалардың жағдайын біліп тұруға барып тұрыңыз. Және алып кетуге де құқыңыз бар үйге. Көрші ауыл болса жақын екен. Одан кейін аман есен. Айына қанша рет көретінін оны қазір медиациямен келісесіздер. Келісіп қой. Күн көлем бе, түн көлем бе, сәне. Қазір бағдарламадан кейін медиациямен нақты қағазбен рәсімдеп кесте құрады. Сол кесте бойынша сіз балаларды кез келген уақытта көре аласыз. Кесте бойынша бірақ. Сіз оған қарсы емессіз. Келістік қой. Және біз жұмыспен қамту орталығымен байланысып, сізге сол ауылдың жанынан жұмыс тауып берейік. Біз мүмкіндік береміз, көреміз, бақылай. Егер анасы балаларға қарай алмай жатса, онда тірлік басқа болады. Жұмысқа да алуға болады. Балаларын тегін. Бұл жерде енді анасы бекерден бекер жұмыс істеп жүрген жоқ. Сол балаларды асырау үшін. Енді бітіңіз онда. Анасы балалармен 24 сағат қасында болсын. Сіз ақшамен көмектесіңіз. Болды. Әлеметін берсем, бұл бөлек тұрса бұны қалай мен? Елі мұнда қалай күн көреді ол? Егі отырғызып қойда ақшасын беріп өтсеш болды. Тамағын алып бер. Енді не үшін жұмыс істейді? Еркеннен емес. Жоқшылықтан жұмыс істеп жүр ғой. Одан кейін ол жаққа тағы да мен азық түлікпен киім кешекпен қамтамасыз етсін. Өзіңіздің балаларыңыз ғой енді. Балаңа алаңдаса отырсайшы қасына. Енді айтып отырсыз, анасы жұмысқа кеткен кезде балалар өзімен өзі қапаста қалады деп. Анасы не үшін жұмысқа кетеді деген сұрақ туындайды. Өйткені балалардың жағдайын жасау керек. Жәрдемақысы жетпейді. Жалақысы жетпейді. Енді не істейді? Жұмыс істейді. Одан кейін барып балалар жалғыз қалып отыр. Егер содан сескенсеңіз, әйеліңізді үйде қалдырдыңыз да, ақшасын беріп қойыңыз. Мен бір қанша кешіріңіз, мен бір қанша жолдарымды айттым. Қандай жолдар бар екен? Айсыпыңды, әлеметіңді беріп тұрайын, айсыпыңды жүргізіп берейін, пенсион фондын жүргізіп. Сонымен үйде отырып қана, балаларды қарап қана отыр. Оны да айттым. Оған қарамастан... Оған келіспедіңіз? Үйдің жағдайы жоқ, вообще көңілде жоқ, отын болған. Басында үй болмаған екен қалай? Қазір жәрдемақы қанша аласыз? Жалпы табысыңыз қанша айыма алатын? Барлығын қосқанда. Барлығы қосқанда мен 50 мың ғана балалардың ақшасы, ал өзімнің жұмысым 200 мың айына. Айына 200 мың аласыз. Күнде барса ғой. Күнде барса дегендей. Жарайды, жұмыспен қамту орталығына хабарласайық, сол жерге жақын жерден бір жұмыс табуға жағдай жасайық. Өйткені жол алыс болғаннан кейін бала жалғыз қалып жатыр. Одан кейін біз бақылаймыз. Егер ана өзінің құқығын дұрыс атқара алмай жатса, қамқоршылық, қорғаншылық деген ұйым бар. Аналық құқықтан айырады, болмаса шектейді. Оны біз, сіз, сарапшылар бақылауға алмайды. Арнайы орган бар. Бірақ біз сол органға аманат жеткіземіз. Келістік қой? Келістік. Сіз де келісім бересіз. Иә. Ең бастысы ерлі зайыптылардың ерегесінде балалар төрт бала жапа шекпесін. Сіздермен болған көреміз, мен Руслан Өтепбай. Өте бай болыңыздар, сау болыңыздар. Бағдарламадан кейін Ерлан Мақаш және Ақтолқын Қошқарова заңды түрде ажырасатындарын мәлімдеді. Десе де тар қапаста тұрып жатқан төрт баланың тағдыры бізді бейжай қалдырмады. Медиаторлар екі тарапты бір мәмілеге келтіріп, ортақ шешім шығарды. Медиациялық келісімнің басты мақсаты балалардың әкесімен кездесу кестесі және де ай сайынғы балалардың
кәмелеттік жасқа толғанға дейін төлемейтін алимент дауын реттеу. Бірінші тарап, Ерлан мырза, сіз міндеттенесіз. Екінші тарап болып табылатын Ақтолқын мен балаларыңыздың бірге тұруына келісім бересіз. Балаларыңызға кәмелеттік жасқа толғанға дейін ай сайын 80 мың теңге төлеп отыруға міндеттенесіз. Сонымен қатар балаларыңыз 18 жасқа кәмелеттік жасқа толғанға дейін басқа да керек жарақтарын алып беріп отыруға міндеттенесіз. Ерлі зайыптылар арадағы кекілжіңге нүкте қойып, медиатордың шешімімен келісті. Анасының рұқсатымен әке мен балалардың көрісу кестесі бекітілді. Аптаның 7 күнінің 3 күні жұма, сенбі, жексенбі күні көруге балаларыңыздың құқыңыз бар. Келісімге келесіздер ғой? Бағдарламаның шешімі шықты. Балалардың тағдырына, болашағына алаңдаймын әлде де болса. Бірақ сол қарамастан мен медиатордың шешімі бойынша ай сайын балаларымның алимент уақытын төлеп тұрамын. Ай сайынға алиментті бергеніне қанағаттанмын. Рахмет медиаторларға. Көп-көп. Ай сайынға жаңағы балаларымды көріп тұруға рұқсат беремін. Аптасына үш рет. Көрімізге кектеніп келген екі тарап осылайша бір бітімге келді. Алдағы уақытта балалардың жағдайы редакциямыздың назарында болады.